Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум аға. Армысыздар жамағат. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Шықпағанымызға бір айдан асып кетті. Аға, оған да бір үлкен себептер бар. Бірінші себеп болып тұрған мен мына жұмыстан шығып қалдым. Оны енді деген басқа тақырып қылып айтарымыз. Негізі бір айтып кететін не? Жаңа ата-азаны ұсыну жөнінде бір сұхбат алған едім, сол сұхбатты неге аласын деген сияқты соны себеп қылып жұмысынан шығып қалдым. Бірақ оны үлкен тақырып, бұл енді саясат жатқан, оны басқа тақырып бұл қояйық та. Қазіргі талдайтын тақырыбымыз, ол деген жаңа телеарна шақырды ғой бізді. Иә. Сол телеарнада сізден сұхбат алды. Негізі онда деген сізден басқа өзгеше адамдар болды, солар туралы. Негізі осы тақырып туралы айтып кетсек аға. Енді бұл қазір мына телеарна Евразияның бірге назар аударып, осындай шақырудың өзінде де енді мен баста ойладым да, бұл енді халықтың, мына білімді қауымның, ақпарат өкілдерінің рухани бір жетілгені, яғни соған назар аудара бастады деген бастап сондай болды. Бірақ бұл енді мына түсірілімді кеше өзіңде қатыстың ғой, түсірілімнің басынан аяғына дейін қорытындылап көрген кезде әлі ешқандай да қазақ қоғамының әсіресе білімді ақпарат жүйесінің бір қадамда алға баспағанынан бұл дәлел болды. Оның бір себебі неден? Бұл жерде бізде қазір қоғамда үлкен бір дағдарыс туып жатыр. Ол дағдарыс деген өзі мына ел билікте, мына біздің білімді қауымда оны аңғарып отқан жоқ. Адамдар өзі қыспақ түсіп жатыр. Ақыл жетпеген адам өзі ашына береді да. Өзінің басында қайғысын, отын басында қайғын келген ол тағдырдан екен, оның ар жағында терең сыр бар екен, өзінің қателіктерін іздемейді, оның бәрін қоғамнан көреді да. Машина соғып кетсе көшеден де біреуден көреді, поворотын жаңа мына жақпа деп, немесе өзі жаңағы өзің айтқандай жұмыстан шығып қалдым деп отырсың, осы жұмыстан шығып қалғаның өзі мысалы айналып келгенде өзіңнің тағдырыңнан да осындай жапа шегуің керек. Ол кезеңдердің соған есеп беріп жатсың, яғни кезінде бір өткен мына күнәлер осындайға ана Алла тағала сенің құдайға жақындаған сайын сондай бір жеңілдігімен өткізе береді. Міне болды осындай ғой. Енді қазір мына қоғамда жалпы бүкіл қоғамның қазіргі заманның біздің қазақ халқының тағдыры осындай халықтан құралады. Ол ел биліктің саясатынан, діншілердің мына отырған білімнен емес, тағдыр осы біздің соған Алла тағала сол тағдырға әртүрлі мына оқиғаларды соны жалғап отырады. Сол оқиғалар бізде бейнеленіп отырады. Сонан енді қазір осы халық осындай өзінің тағдырынан ажыраған, бұны жөн сілтейтін жалпы ел билік әке болу керек та, атец мінекей. Жөн сілтеген рухани тұрда біздің әкімдеріміз болсын, қандай басшылар, олар рухани тұрда саналық жетелік тұрда жетілген болу керек. Осындай жағдайда мына біздің мына дүние менен рухани өміріміз қатар екеуі тең алып жүрген кезде біз өркендейміз, біз мына жақсылыққа жетеміз. Сондай өзіміз біздің ұлттық тағдырымызға тән сипатта өсіп өнеміз. Ал егер де біз тек дүниені алып руханиетінен тастаған жағдайда тап бүгінгідей біз қияметтік оқиға тап боламыз. Қазір осы қияметтік оқиға, оның енді бұның белгілерін қайдан іздеу керек? Бұның белгілерін біз қазір айналамызды төменнен іздейміз да, анау ішіп қойды, анау ішіп қойды деген сияқты, анау осындай бүлдір деп халықтың арасынан іздейміз. Бұның десе біздің мына ақпараттық жүйемізден іздеу керек та. Біздің дініміздің қазіргі 27 жылында халыққа берген, енді былай халықты мына намазға шақырып жатыр, бермеген ештемесі жоқ деп айтуға болмайды. Осындай бір тазалыққа осындай еңбек етіп, бірақ рухани тұрғыда қазақтың өзіне ұлттық мына елдік саясатына тән ештеме берген жоқ. Керінше халықты мына ауыз біршілігін ажыратуға, бір біріменен арасындағы осындай әрқайсы бөлек бөлек өзінше бір жаңағы пікір қалыптастыруға алып келді. Оның себебі неден бастау болады? Бұның себебі ең барлық осы біздің қоғамдағы жалпы рухани дағдарыс, осы болып жатқан жағдайдың бәрінің ең басты себебі Құранның құндылығы қалған жоқ. Құранды біз тек қана өлген кезде, бір туысқанымыз қайтыс болған кезде, немесе сонда ғана еске түсіретін болып та, Құран оқу керек деп.
Тек біз тек мына бұрынғы әдетімізді ғана қайталап жүрміз да, а бірақ Құранның құндылығы жалпы қазақ халқын тұтас алған кезде жоғалды. Құранды біз сыйламайтын болдық. Құранды Алланың сөзі деп ойламайтын болдық. Ол бізге бір бұрынғы ата-бабаларымыздың қалған аталарын осылай жасады. Біз де осылай жасауымыз керек деген сияқты бір әдет қалымдан. Сонан кейін мұның табырнесі біздің қанша деген мынау рухани тұрда біз орыс халқыменен 75 жыл болсын, қанша жыл болсын жалғанудан өттік. Яғни бізге осы 4-ші топта қанды біз жаппай білім алуымыз керек, жаппай Европаға осымен жалғануымыз керек еді. Мына керек кейде орыс арқылы біз жалған болдық алайналып дегенде. Яғни орыс экортатарын фильтр қолғана бүкіл жамандықтың бәрі орыста қалды. Оны біз тек жақсылығын еліп алуымыз керек еді. Бірақ біз енді оның есесіне біз енді барлыққа Европаға есті ашы жібердік. Орыстан ажырақ, орысты жек көріп, екірді осында алауыздық пайда болды. Сүйте-сүйте біз енді қайыз қара нәсілдерге жалғанықты. Осында бүкіл әлемнің білімдерін бәрін біз осын соны құндылық деп таныпты. Қазірге шегі сол ақпараттық өкілдерінің бұл неден пайда болды. Мысалы, Құранды жетесі бар адам үгітін түсіну керек, өттеу керек, санасы бар адам ғана, ол Құраннан біздерге жаңағы пәтуа шығару керек. Мына аят мынандай деген. Енді қазір енді ол осылай болып қалыптасып келді ғой. Мысалы, пайғамбарымыздың өзі Құранды түсіргенде оған ескерткен пайғамбар. Ей, Мұхаммед, сен Құранды оқуға асықпа деген. Сен асықпа. Арабының білімді арттыр деген. Яғни, біздің жүрегімізге Құранның білімі жазылып болмай, біз Құранды түсіне алмайтынымыз сол бірақ аятын ескертіп кеткен. Енді біз алдықта қазір баланы 2 жасқан еміз көріп 40 дегенді ақыл толады деп ескерттің ғой. Біз керінше қазақ халқы ақыл дегенді білімді бұрттық та, қазір жас балдардың бәрі елге ақыл айтып кетті, Құранды түсіндіріп кетті, саясатпен алып кетті, психолог болып алды бәрі, философ болып алды, сонан кейін енді алған кезде сол ақыл деген не екенін ұмытып қалдық. Ақыл жоқ, үлкендерде жоқ. Енді үлкенменен қазір 90-ға келген қария менен ана отырған 30-20-да бала екеуінің қарасаң ойы да пікірі де бір. Деңгейі бірдей, ешқандай сөзді алшақтық жоқ та. Біздің қазір елбасымыз менен, ана көшеде жүрген таксистің екеуінің сөзінің ешқандай айырмасы жоқ. Қарап отырсың. Ешқандай айырмасы жоқ. Елбасымыздың айтқаны, ана таксист айтып отырды та, қой баққан далада жүрген, олар да соны айтып отыр да. Өткен деген ана жаңағы бағдарламада, жаңағы құрантанушы болды, жасы 31-де. Сосын психолог қыз бала болды. Әйел жады, иә. Иә, ол деген жас сол 30 нар жақ бір жағы шығар, 25. Сосын деген тағы емшипа беретін бір үлкен... Иә, өзі осы емді... Айтып өте, кімдер болды екен? Бір үлкен әйел болды та, ол өзі соң қарағында мына өзі өзінше емшімін деп... Емшімін деп жүр. Иә, емшімін деп жүр, да, яғни... Әрін жеке-жеке бір аңыз... Иә, сосын дәрігер болды. Енді бұл жерде қандай болды? Мен осында кейінде әуелі мына ғалым мырза келді ғой. Келді, біздерден сұқпат алды, өзің көрдің. Бұл жерде менен көп нәрсені айтыпға тұрсында, сөйтсем айналыптың деміне сұрақты қайта бұза береді. Мұна қалай сендер зираттадыңдар, қай жерге барыңдар деген сұрақтан аспатты. Сонда барып сүндім, бұлардың негізгі мұна түсірілімін мақсаты бөлек. Бұларда қысқа ғана, біз мұна қалықтан қалай қай жерге барып зираттадық. Қанша ақша алдық мінекей. Яғни соған құрылған бір қақпан екен түсінімді бір кедергіз ескерттім ғой, бұның арты жақсы болмайды. Өйткен сендер өте саяз оймен келіндер деп. Мен таң қалған бір сөз қосып кетейін аға. Мен енді мына ата жолын жертеп жүрген 3-4 жыл, 2-3 жыл болып қалды. Енді мына ғаке жаңа жүргізуші 50 сағат, 50 минутын ішінде бүкіл нені шешпісем деп ойлады. Оның ішінде психологы бар, құрантанушы бар, сіз барсыз, дәрігері бар, соны 50 минутын ішінде мұна тақырыпты ашам деп болады. Ол деген енді ойға сенбайтын жағдай. Енді алдында, осының алдында ғана сол пендеміз ғой бағдарламасында бір 6-7 баласы бар әйелдің, енді екі күйге тиген екен, өз көтеріліп алып, оның кейін балаларын ажырасқан, енді оны мына жындыханаға болған шизофрения деген жаңағы белгі қойған, сөйтіп ол, бірақ әйел өзі сол балаларына қосылғысы, тазарғысы келеді, оған айналып бергенде кәдімгі тұрғанда психологиялық біздің қазақтың тұрғанда баға бергенде сен өйтуің керек, бүйтуің керек деген мені аспады.
Бірақ сонда онан да зор әйел, онан да зор аурулардан тіптен мынау адам болмайды деген мынау енді шизофрениянын ең ауыр түрі ғой. Енді мынау адам болмайды, өледі деген. Енді осыны біз мысалы осы ата жолынан өткізіп, соны соны жазылғанына Құдайдың сол шипа берген, соны мен де онда айтып өттім ғалымға. Бірақ оны ұққан жоқ. Енді кешегі тақырыптарда сүйтіп айналып келді, жаңағы Рахым деген жігіттің жас кезінен сондай осындай рухани кеселге ұшыраған, яғни ол өрісі бұзылған, сонымен мына қара мына жындар әлеміне жалғанып кеткен, ол мазасы оны ажырата алмайды деп ол енді арпалыс қой. Бірде ақтар келіп арашалайды, әруақтар келіп, бірде келіп аңдар келіп соны бұрып бұзып алып кетеді. Міне әруақ деген осы деп ана жетектеп кетеді. Осындай екеуінің арасын енді ажырата алмай жүргенінде оған жәрдем беру керек, оған мына сенің сөзің, оған амал керек та. Мен ойладым, мен сол амалды ата жолында бар, сол рахымды да біз сол іс жүзінде соны тазарудың жолын көрсетсек, соны тағы бір екі айдан кейін көрсетсек, өзі айтса деген ғой. Енді қанша дегенмін, 50-ден асқан еркек қой енді. Бірақ керісінше бұның бәрі айналдырып айналдырып келді да, ата жолының кезінде халықты зираттатып ақша жинап сотталған, соның осы дұрыс емес екенін растау болды да айналып келгенде. Яғни ата жол деген, ата жол деген қазаққа бұл қайғы қасірет алып келген деген сондай бір секта, сондай деп ақша табу, серік қосу, содан ойы аспады олар. Енді бұл жерде қателік мына неден болып тұр? Біз осы уақытқа дейін ата жолын әр жерден де болса көшеден ұстап алып түсірді, әркімді сүйреп алып келді, осындай мына бағдарламаға түсірді. Бірақ не нәрсенің де өзі төмені болады, ортасы болады, жоғарысы болады. Мінекей бұлар төмен іздеді, мүмкін ортасына да кездескен шығар, бірақ жоғарысына біз қанша бір кітап жазылып жатты, осының бір біз соның қайта қайта ақпараттық жүйелерге барып айтып жаттық, бізді түсірсеңдерші, бізді тыңдасаңыз деп. Тыңдалған жоқ қой. Енді сөйтіп айналып кетті, сол мына осы Евразия каналы өздері қақпанға түсті. Ол неге? Құдай осылай жетелеп алып келді, ең жоғарғы осы ата жолындағы бүгінгі таңдағы, мысалы бүгінгі таңдағы ең жоғарғы білімі де бар, тәжірибесі де бар, барлық жалпы айналып келгенде шариғат, бүкіл дін ата дәстүрінің енді қарапайым түрде осы заманға сай үлгісімен, осы бүгінгі таңға үлгісімен жүріп жатқан біздерге келіп соқтықты да, енді біздерді Құдай қорғап тұрады дегенге олар сенгісі келмейді. Мінекей осыған келіп қақпанға түсті. Енді мұның артында ғана мен ескерем, бұның артында тұрған анау қарама қарсы осы ата дәстүріне сөз айтқан, мазақ қылған осылардың бәріне енді не болды? Оттардың басына өздерін қайғы әсіріп келеді. Құдай осылай қорғайды мінекей. Бұл келді, тірелді, бұл жақсы болды бір жағынан. Біз бұдан ешқашан да ұтылған жоқпыз, керісінше ұттық бұдан. Бірақ бұл жерде не тұр? Бұл жерде осы арқылы қазір анау сол бағдарлама келген ана әйелдің басына қай қасірет келеді, ол білмей істеді. Ол өзім мен психологпын деді, яғни ана рахымның ауруы жалпының бәрі елес, оның артында маған да сөз айтты, бұндай адамдардың сыртын түзеп алады да, сыртын түзеп алады да, анау да мынау да болады деді. Екінші бұның шені деп, екінші анау дәрігер айтты, бұның бәрі тұрған жалған. Сөйтіп отыр, сол жердегі анау жұрттың бәрі қол шапалақтап, яғни әуле қол шапалақтаңдар, шапалақтаңдар деп. Сол енді әуле әмбилерден мысалы қазақ дәстүрін ешқандай бала да туылмайды, ол адам да емделмейді. Яғни енді айналып келгенде жұртты зираттата ма, тегін апару керек дейді да. Мінекей міне көрдің бе, бәрі келгенде ақша келіп тұрып тұр. Ойлайды да, ата жолы тек ақша табу үшін жүр деп. Енді серік қосады деп енді осы туралы бір ұнамаған аға күліп отыр да. Күлген дұрыс болды. Сонан кейін мынандай, енді бұның бәрі Құранды ғана ғалым сұрақ қой, сендер қалай сөйлесесіңдер деген да, қалай сөйлесесіңдер, міне осы сұрақ болды. Қалай сіздер ақпарат аласыңдар? Ақпарат аласыз. Нақты жауап бермегенсің, ол деген жауап ала алмадық деп айтты. Жауап ала алмады. Себебі неге? Бұған нақты жауап беру мүмкін емес та. Бұл жасырын хал ғылымы ғой. Сен хал ғылымын Мәшһүр Жүсіп те айтып кеткен, сен халды сен тілмен түсіндіре алмайсың деген. Бұның тек қана астарлап тұрғаны әулиелер кезінде айтып кеткенде, бұл хал. Мысалы мен оны қалай тілдесем, оны қалай суреттелім, өйткені оның ешқандай білімде баламасы жоқ. Оны былай айтуға болмай ма? Аруақ? Жоқ, тұра тұр енді. Бұнда бірақ не бар? Бұнда біз Құран аятына сүйеніп осыдан тарайды деп айтуымыз керек. Енді соны мен ескерттім. Мысалы баланы сен қалай сөйлетесің? Баланы егерде Құдай сөйлетпейтін болса,
ол Құдай сөйлетпейтін болса адамды ондай жағдайда біз өзіміз үйрететін болсақ ана сөйлемейтін мылқаудар дұрыс сөйлемейтіндер қайдан пайда болады қайдан болады әке шешесі керемет мынасы сондай да қасиетті баласы ақымақ сөз білмейді неге үйретпейді керісінше әке шешесі мына қой бағады ешті мына жаңа жаманнан жақсы туады адам айтсаң даңғысы дейді жақсыдан жаман туады бірінің алғысы дейді керісінше әке шешесі қарапайым ешқандай онда білімі де жоқ мына жоқ ал баласынан керемет ғұлама шығады назарбаевтың өзі сондай ғой әкесі қойшы болған енді содан шығып отыр ғой сонда назарбаевты осыған кім үйретті осыны бәрі сөзден пайда болды ғой міне Құдай сөйлетеді деген осы ғой мен осы туралы мысал айтып едім бірақ оның ұққысы жоқ бұл бір сосын олай болса ал құранға келіп тұрайық дедік менің дәлелдерім дұрыс болды құранда 42-ші сүре 51-ші аятта алла тағала бір адам баласымен көкейге сауал тұрғанда сөйлеседі деген немесе көкейге немесе бір перденің ар жағынан сөйлеседі деген және деген адамдардың арасына өз елші тағайындап сол арқылы сөйлестіреді деген енді бұл аят қой енді бұның аяттың әр нәрсенің жұбы пар болу керек міндетті түрде бұның енді жұбы 6-шы сүре 111-ші сұрақ тұр 6-шы сүреден неге тұр мінекей қарашы 6-шы сүреден неге тұр 6-шы сүре деген 6 деген рухтың өзі 6 саннан тұрады 6 деңгейден сол 6-шы сүре 111-ші аятта тұр мен сендердің өліктеріңмен сөйлестіремін деп тұр ашық айтып тұр ғой өліктеріңмен сөйлестіремін қалдарыңа басқаша айтты ғой бұлар деген енді қара алдарыңа бар нәрсені жинаймын періштелерді түсіремін олардан нанушы емес дегенді сонда енді анау отырған діннен мына құраннан ақыл кеңес беруші мен жасын сұрадым 31 жастағы ондай аят жоқ деді мен құранды жатқа білемін дедім иә ондай аят жоқ деді жарай болсы онда ақырында мен бар дедім сосын нешінші оның аты қандай деді мен әдейі атын айтпаймын өйткені әр адам санмен ойлануға болады мен әдейі тексердім оны ол санмен ойлана ала ма деп сөйтсем ол да саннан хабары жоқ маған атын айт дейтін жарайды онда әнғам болсын әнғам ғой аты енді сонымен тауып алды да дәл сол менің айтқанымды оқып берді бұл кәпірлерге түсірген аят деді солай деді ғой енді қара демек бұның пайымдауынша масхабтың жандүліншенді кәпірлерге алла тағала періште түсіреді екен кәпірлерді алла тағала өліктермен сөйлестіреді екен кәпірлерге алла тағала алдарына бар нәрсені жинайды екен хикметін ал мүміндерге ештеңе түсірмейді екен солай болып тұр ғой солай болып тұр яғни сен мүмін болсаң енді сен намаз оқитын болсаң алла тағала саған періштелерді түсірмейді келтірмейді сенімен өліктермен сөйлестірмейді алла саған сенен хабар бермейді кәпірлерге ғана хабар береді екен қара құран сонда кәпірге түсірген болып тұр ғой яғни құранда айтып тұр ғой мен алла тағала сендерге құранды сен үгіт насихат түрінде түсірдім деп отыр енді бұны айтып отыр астарлы ғой құран деген астарлы соны енді соны көрдің ба енді осыған қол шапалақтап қуанып отырған біздің халықтың анау отырған дәрігер анау отырған психолог анау отырған сол тілші және оған сыбырлап отырған продюсерлер онда кім болған сонда қарашы құранды мынау біздің ақпараттық жүйеден асық мазақтатып аллаға ортақ қостырды міне бұл енді қайғы қасірет емес пе құдайдан бұдан міндетті түрде лағынет келеді жарайды оны қояйық енді айналып келгенде ақша келіп тірелді солай ғой бар мақсат ата жол тек ақша істеу болды иә енді былай сондай болады жарайды мен сосын тағы да мынадай сауал қойдым жарайды біз ата жолы осындай зұлымдыққа түсіп халықтың ақшасын тонадық миллиард солай болсын yeah, болайсын миллиард деп есептеңіздер нарықтық қой енді біз осы бүгінгі елбасымыздың тек қана біз ақшамен дүниемен байық деген жолмен осылай есептейік осы нарық болсын мен сонда екі мысал келтірдім бала тумайды бала жатыр деп шығарып тастаған күйеуі сонымен жүріп анау әртүрлі ішкілікке неге салынып кеткен бір екі жас келіп 4 жыл жүріп біз оны тонадық яғни айтқанда зираттаттық өйткені оған енді төлем былай болады соңғы кезде жылына 60-70 мыңнан есептегенде 4 жыл жарайды 100 мың дейді 400 мың ақшасы кетті 400 мың ақшасын жұмсады оны бензинге төледі оны жолға төледі оны малға төледі оның ақшасын біз алып тұрған ол халықтың ішінде ақша айналымға түсті ғой енді жарайды оны қояйық сөйтіп жүріп сол кездің өзінде мен қазір білмеймін мен 4-5 баласын доған шығар 3 бала туды болмайды деген ана балаларды көрсең таң қаласың ақылды кәдімгідей есті балалар туды да жетесі балалар сол 3 бала туды енді бұл енді бір бақтың семья бұл өмірге келген ұрпақ қой қазақтың саны енді жаңағы
Павлодардан бір қыз бала 6-6 класстан бастап ауырған, шешесі 60 жасында қайтыс болып кеткен, жындыханадан шығарып тастаған, мына өледі деп соны алдыртып, соның адам болғанын біз көзіміз жетті. 6 айда анау кәдімгі енді жұрт таңғалатындай бір сұлу қыз болып шықты да. Енді мен айтым, бүкіл осындай мыңдаған мысал беруге болар еді, оның бәрін қояйық. Осы екі адамның ғұмыры, біреу ана үш бала, осылардың бағасы қанша екен да? Міне қазір енді осының бағасын шығару керек қой. Біз сонымен ата жолы өткеннің есептесейік. Бір өмірге келген баланың бағасы құны қанша болады? Бір өлімнен қалған адамның құны қанша болады? Сонымен есептесек сонда болды ғой. Егер шынымен дүниеге тірелгенде, бұл не? Бұның астарында үлкен нәрсе тұр, бірақ оны бұл қазір қазақтың бұл қайғы қасіреті мінекей. Біз адамның құнын, адамның өмірін, өмірге келген балаларды біз мына дүниеден төмен санайтын болдық мінекей. Бізден қазіргі жағдайда мінекей бұл осы көзқарас, бұл қайықтан пайда болды, бұл масқаптан пайда болды мінекей. Дүниемен байланғанда ол жерде ақырет жоқ мінекей. Бұның бәрі қайдан пайда болды? Бұның бәрі біздің философтардан пайда болды, біздің мына психологтардан пайда болды, бұның бәрі осы жалған ғалымдардан пайда болды. Енді келіп біз қазақты рухани жаңғырып түзетеміз, ол түзелмейді. Білімсіз, таза білімсіз, құдайлық ілімсіз, бұл енді біз заман қоғам түзелмейді. Қажет етсе де етпесе де біз соған келіп тірелдік мінекей. Әрқайсымыздың қазір мінекей енді тағы үкім келді. Осы қаңтар айында 40-тан асқан, 40-қа жеткен балалардан жастар қайтыс бола бастайды. Ажал келді. Себебі неге? Сол жастарды ажалға себеп қойған біз қоғам біздерміз мінекей. Яғни Алматыда авариядан 3 қыз. Е, міне, оларға себеп не? Осылардың тағдырын тазартып, жолына түсіріп, ақыл берудің мына солардың мастықтарына біз үлкендерге үргізіп қойдық мінекей. Көрдің бе? Қазір қос қарғысын лағнет дегенді Алла Тағала ол ешкімді лағнет деп қарғамайды. Оны жаратып қойғанда, ол жаратып қойғанда соған қазақ халқын ата дәстүрін үйретіп қойған. Сен мына үлкеннің алдын кесіп өтсең, Алланың қарғысына жоғалсаң. Сен үлкеннің бетін жағасын алып, бетіне түкіретін болсаң, сен онан сайын ажалдасың деген Алланың тұрған бұл ғылымы ғой. Міне ғылым деген сол ғой міне. Осыны біз әдей қолдан жасаттық. Қазір жастарға сендер данасыңдар, ақылсыңдар деп біз үлкендердің әулі әмбелерін әруақтар мазақ қылдық. Сол әулі мазақтарын қылған ажалғандар енді оларға ажал келмеген не келеді мінекей? Тағдырында мінекей. Тағдырында тұрған ажалды олар көбейттіруге біз мүмкіндік жасадық қой. Енді осыдан 40-тан келгенде асқандарға осындай үлкен осындай ажырай бастайды. Халықтың арасында қайғы қасірет пайда болады. Бірақ қарап отырсаң, бұны енді біз жазып ескертіп отырсақ, кейінше біз қарға батыр да. Неге мұны жазасыңдар дейді? Сонда оны айтпау керек, оны үн-түнсіз біз қырыла беруіміз керек. Мінекей. Бұны кім? Бұл осы біздің мына тұрған бұған Назарбаев кінәлі емес. Бұны анау завод дейсал халықты әйтеуір тамақтандырам, азықтандырып жатқан, мейлі ұрлап жатқан шығар, олар кінәлі емес. Бұл жерде мына жазушы, ақын жазушы, философ, мына біздің осы рухани жағында Алла Тағала оларға жеңіл өмір беріп, қаламның ішімен нан жеуге беріп, осылар бізді білдіріп жатқан мінекей. Біз білдіріп жатырмыз. Міне зиялы деген қауым. Бізде зиялы жоқ. Осы ақсақал жоқ қоғам мінекей. Біз осыған тірелдік. Осыдан енді біздің қазіргі мына Айболат, сенің өзің осы өзің ниетіңменен, өзің ықыласыңменен, егерде осындай біздің сөзіміз осы халыққа ең осы YouTube арқылы тарамағанда мынандай төменге түсер едік та. Қайда қаншама халық хабарласып жатыр, жолын тауып жатыр, арасында 5-6 иә, арасында енді қара, бұл енді олар көбісі хабарласып жатыр, хабарласады да былай дейді да, мен сізді YouTube-тен көріп едім дейді да. Енді көңілі ұнады ғой. Менде сізден сұрағым бар еді деп. Сосын мен айттым, айналайын, бұл сұрақтарға біз қазір осы 150-ге жуық мынасы осындай бөлім бейнежазбалар түсірілген екен. Сол 150-ге жуық бейнежазбалар түсірген, сонда көп нәрсе тақырыптар қамтылды. Сонда жоғы болса, енді онда жоғы болса, ата жол деген сайты бар. Онда қазір 33 кітап негізінде 15 кітабы жазылып қойды. Бұнда өз тәжірибе, сосын біз қазір мынау сұхбат, тылсым, жақсылық жарысы деген топтарды ашып, бөліп-бөліп, оған да кіргізіп түсіндіріп жатырмыз жеке-жеке. Әрқайсысына, өйткені неге? Біздер бір-бірімізден қуат алуымыз керек. Бір-бірімізге айтуымыз керек. Сөз деген қуат.
өзіміздің ойымызды айта білуіміз керек. Сол сөз сөйлеу өнерін үйренуіміз керек. Біз осыған сол топтарға біріктіріп атырмыз. Жол ашу деген не, емшілік деген не, қайсы қате, қайсы бұрыс, өзіміздің тәжірибемізді бөлісіп атырмыз. Бұның бәрі біз оны айналып келгенде бұл ана жоғарғы ел билік тұрғысынан, мына біздің масқабымыз бар, біздің ана отырған қос тұрған атқарылатын жұмыс қой осы мына осындай көгілдір екраннан. Бірақ соны біз енді ешқандай енді соңында өзіміз атқарып жатырмыз. Амал жоқ, мінекей. Егер де жаңағы телеарналар келіп, батасын тыңдап көрсе, бір-бірін салыстырса, қызықты болар еді да. Олар деген тек жаңағы сіздер ақша істеу жолда жүрсіңдер, шірік қосу жолда жүрсің деп сонымен шектеп қойды ғой. Солар, жаңағы мен жаңағы Құран білетін адам туралы айтып кеткім келіп отыр. Мен 31 жаста екен, Құранды білетініне мен күмәнім жоқ, бірақ Құранды түсінсе, бүгілін түсінсе, ол адам ғылымды адам болу керек, ғылым. Үлкен деңгейде болу керек. Бұл жерде білімі үлкен көп болу керек. Бұл жерде қалай қазақтың сөзі ұзын деп абай айтамын дегенсіз кедім. Біздің қазақта ғана осы мына жеті сана деген ұғым бар да. Жеті сана деген арабтарды орта топты қылды деген. Арабтардың ең жоғарғы әулиесі жеті ғана. Арабтарда саналы болу мүмкін емес. Өйткені Құран арабтарға араб тілінде ашылмайды. Өйткені ана сөз шектеулі, мына бір атау сөздер шектеулі. Қазақта мысалы бір атау сөздің өзін тарқата берсең қанша ұғым шығады. Яғни және біздің мына қысы жазымыз, көктеміз бар, төрт мезгіліміз бар. Біздің өмір сүру және біз мына бір жағымыз Қытай, бір жағымыз не, біз нәсілдік алмасуымыз бар. Біз ана жоғары топқа, ең жоғарғы ақ нәсіл топқа жатамыз. Яғни ең кезінде осы Құранның басынан бастап негізінің барлық құндылығын меңгерген тәжірибе іс жүзінде осы қазақ халқында тұр. Біздің өмірлік тәжірибе дәстүрімізде тұр. Бүкіл мына Будда да, бүкіл мынау атаның бәрі бұл айналып келгенде қазақтың тегінен тарайды, сақтардан тарайды да. Оған біз соған жақындап келдіміз. Соның кітабы теріге жазылған кітап қасиет деген олар кітапханасында тұр. Мінекей. Яғни қазақ біз барлық бүкіл адамзаттың ілімінің, білімінің осы қазығы болып табыламыз.